Сәлеметсіңдер ме балалар? 2 сынып қазақ тілі пәні 4 сабақ. У дыбысының дауысты және дауыссыз болып айтылуы тақырыбы. Бүгінгі сабақта сендер у дыбысының дауысты және дауыссыз болып айтылу ерекшеліктерін естеріңе түсіретін боласыңдар. Балалар, менің каналымды жоғалтып алмас үшін видеоның төменгі жағындағы подписаться батырмасын басып, каналыма тіркеліп алыңдар. Олай болса балалар, 13-ші жаттығуға қарайық. Кестедегі сөздерді оқы. Дауысты у, сурет, елу, сусын, шуақ. Дауыссыз у. Дәуіт, егеу, әуен, бауырмал, уық. Ал енді тапсырма орындайық. Сөздердегі у дыбысының қандай жағдайда дауысты, қандай жағдайда дауыссыз болатыны туралы топта қорытынды жасап көр. Жасаған қорытындыңды төмендегі мәліметпен салыстыр. Ал енді балалар, кестеге қарасақ, дауысты у бізде дауыссыз дыбыстан кейін келіп тұр екен. Ал дауыссыз у дауысты дыбыстан кейін келіп тұр. Демек, у дыбысы дауыссыз дыбыстан кейін келсе, дауысты у болады, ал дауысты дыбыстан кейін келетін болса, ол дауыссыз у болады деп қорытынды жасасақ болады. Ал енді жасаған қорытындымызды төмендегі мәліметпен салыстырайық. Дауыстыдан соң және сөз басында дауыстыдан бұрын келген у дыбысы дауыссыз болады. Әуежай, уақыт, сәуле. Дауыссыздан соң және сөз басында дауыссыздан бұрын келген у дыбысы дауысты болады. Сусын, елу, улап, шулап. Балалар, бұл ережені жаттап, есімізге сақтаймыз. Келесі 14-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Сәуле өздерің сияқты 2 сынып оқушысы. Ол сәнді киінгенді ұнатады. Әсіресе қуыршағына түрлі киім таңдап, әдемі киіндіргенді жақсы көреді. Бүгін қуыршағына қазақтың ұлттық киімін кигізбекші. Бірақ бас киім таңдауда қатты қиналды. Ол ойлана келіп, қуыршағына кигізді. Балалар, Сәуле қуыршағына қандай ұлттық бас киімді кигізді? Болжап көріңдер. Мұнда суретте түрлі ұлттық бас киімдердің суреті берілген. Соның ішінде қайсысын таңдағанын болжап көрейік. Ол ойлана келіп, қуыршағына сәукеле кигізді. Яғни, қазақтың ұлттық бас киімі сәукелені кигізді деп болжасақ болады. Ал енді балалар, мәтіннен у дыбысы бар сөздерді теріп жаз. Олардың қайсысы дауысты, қайсысы дауыссыз екенін анықта. Берілген мәтіндегі у дыбысы бар сөздерді теріп жазамыз. Ол сөздер сәуле, оқушысы, қуыршағына, таңдауда, сәукеле. Ал енді мұндағы дауысты у оқушысы, қуыршағына. Себебі у дыбысы дауыссыз дыбыстан кейін келіп тұр. Сондықтан да ол дауысты у болады. Келесі дауыссыз у сәуле, таңдауда, сәукеле. Себебі у дыбысы дауысты дыбыстан кейін келіп тұр екен міне. Сондықтан да ол дауыссыз у болады. Келесі 15-ші жаттығуға қараймыз. Мәтіннен у дыбысы бар сөйлемдерді көшіріп жаз. Дауысты у дыбысының астын 1, дауыссыз у дыбысының астын 2 рет сызыңдар дейді. Ал енді балалар, мәтінді мұқият оқимыз. Бұйымдарды кестемен әшекейлеу ұлттық қолөнердің бір түрі. Қазақ халқының кесте тігу өнері алуан түрлі. Солардың бірі кестемен қамзол, белдемше, тақияны безендіру. Мұндай өнерге қыздарды кішкентай кезінен бастап үйретеді. Балалар, осы мәтіннің ішіндегі у дыбысы бар сөйлемдерді көшіріп жазамыз. Және у дыбысы бар сөз, у дыбысының дауысты у болса 1 сызықпен, ал дауыссыз у болса 2 сызықпен сызамыз. Бұйымдарды кестемен әшекейлеу ұлттық қолөнердің бір түрі. Қазақ халқының кесте тігу өнері алуан түрлі. Солардың бірі кестемен қамзол, белдемше, тақияны безендіру. Осы сөйлемдерді дәптерімізге көркем етіп көшіреміз. Сонан соң у дыбысын астын сызамыз. Мұнда у дыбысы бар сөз әшекейлеу. Мұндағы у бізде дауыссыз дыбыс. Сондықтан да ол удың астын біз 2 сызықпен сызамыз. Келесі тігу. Тігу сөзіндегі у дыбысы дауысты дыбыс. Сондықтан да оның астын 1 сызықпен сызамыз. Алуан.
алуан сөзіндегі у дыбысы дауысты дыбыс. Себебі дауыссыз дыбыстан кейін келіп тұрғандықтан бұл у дыбысы дауысты дыбыс болады. Келесі безендіру. Безендіру сөзіндегі у дыбысы дауысты дыбыс болып тұр. Себебі ол дауыссыз дыбыстан кейін келіп тұр екен. Осылай у дыбыстарының астын сызып шығамыз. Келесі 16-шы жаттығуға қараймыз. Кестені тиісті сөздермен толықтырып жаз. Кестеде дауысты у және дауыссыз у дыбыстарын толықтырып жазуымыз керек екен. Дауысты у дыбысы шуақ, су, елу, жазу, қу, салу. Дауыссыз у дыбысы уық, тауық, тау, ау, бауыр. Балалар, сендер де осы сияқты өздерің білетін сөздермен толықтырып жазсаңдар да болады. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Барлық тапсырмалар сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Келесі жаңа сабақта кездескенше сау болыңдар.